барлықтарға сәлем. Есімім Темірлан Мукашев, мен Монголиядамын. Бұл дейтін Баян-Өлгей аймағы, Өлгей деген қала, мына жақта қазақтар мекендейді. Ендеше жаңа шығарылымды бастайық. Баян-Өлгей Монголияның батысында орналасқан аудан немесе облыс. Аудан орталығы Өлгей қаласы. Баян-Өлгей ауданында 120 мыңға жуық адам тұрады, соның 94% қазақтар. Қалғандары моңғолдардың Оранқайруы және Тыва ұлты. Өлгей қаласының халқы саны 40 мың. Жалпы Монголияның ұлттық саны бойынша қазақтар моңғолдардан кейінгі екінші орында. Моңғолдар халықтың 94% құрайды, ал қазақтар 5%. Моңғолияда 150 мыңға жуық қазақ тұрады. Баян-Өлгейден басқа Хобда аймағында 15 мыңға жуық, ал Улан-Батыр түңірігінде 10 мыңға жуық қазақ мекендейді. Тағы Эрденет, Дархан, Берх және Шарыгол аймақтарында да қазақтар бар. Баян-Өлгеймен және қазақтармен жақынырақ танысуымызды бастайық. Бірақ алдымен Қазақстаннан Моңғолияға қалай жеткенім туралы айтып берейін. Қазақстан мен Моңғолия арасында рейсті автобус қатынайды. Және таксистер де жетерлік, екі мемлекет бір-бірімен шектеспегендіктен Ресей арқылы баруға тиіспіз. Негізі, Қазақстан мен Моңғолия неге шектеспейтіні туралы көптеген қызық деректер мен пікірлер бар. Мысалы, пікірлердің бірі бойынша, бұған себеп Ресей империясы, Кеңес одағы және Ресей федерациясының саясаты. Түркі халықтарын бір-бірінен алшақтату, мысалы Орынбор мен Омбыны өздеріне алып алу арқылы башқұрттар мен татарларды бауырлас қазақтардан бөліп жіберу. Тап солай Алтай жерін өздеріне алып қалу тәсілімен қазақтар мен моңғолдарды бөлді. Енді міне қазақ пен моңғол бір-бірімен тек Ресей мен Шығыс Түркістанды басып алған Қытай арқылы байланыса алады. Жарар, тақырыптан ауқыптым, терең үңіліп кеттім. Біріншіден, Оралдан Астанаға пойыз арқылы жеттім. Астанада автобусқа отырдым. Автобуспен Моңғолияға жету билет бағасы 20 000 теңге. Жол 35 сағат уақытты алады, деді. Билетте қана Қазақстан Республикасы азаматтарына ғана сатылады. Автобус толығымен толды. 55 адам бардық. Кешкі жетіде шығып, түнде Павлодарда да аялдадық. Ұйықтап кету қиын, автобус іші ыстық, сабилер шырылдауда. Осылай енді таңмен ғана Ресеймен шекараға жеттік. Әдеттегідей таможняда бірнеше сағат жай ғана тұрдық. Сосын бізге таможня қызметкері автобустағы бар сумкалардың барлығын шығарып, ішке рентгенге өткізіп шығу керегін айтқан. 10 ер адам сумкелер мен шабадандарды тасуға шақырғанда, жасынан кәрісіне дейін барлығымыз таласып, сумке тасуға кірістік. Неге таласып? Өйткені бір орында отырып шаршайсың, ал сумке тасығанда ең болмаса қаның айналады, қимылдайсың. Сумкені түсіріп, рентгеннен өткізіп, қайтып жүктеу рәсімін Қазақстаннан шығарда және Ресейге кірерде екі рет қайталадық та Ресейге кірдік. Ресейде жергілікті жол бойындағы кафеге жүрек жалғауға аялдадық. Бұл жерде енді Ресей телеарнасынан әдеттегідей соғыс дегеніміз тыныштық, еркіндік дегеніміз құлдық, надандық дегеніміз күш, көкең сені көріп тұр деп пропаганда 24/7 режимінде жүруде. Әрі қарай өте әдемі Алтай өңіріне жеттік, Барнауылдан өттік, бұл жақтың табиғаты ғажап. Айтпақшы, қасымдағы көрші ағамыз Моңғолияда қазақтар қайдан тап болғанын айтып берді. Ата-бабаларымыз Орал қаласында тұрып, соның бір сары деген бір атамыз Қытайға көшіп, Қытайдан Моңғолияға көшіп, солай кеткен екен. Неше жылы көшті?
1915-1916 жылдар емес па? Ашаршылық кездері? Жоқ, одан бұрын. Большевиктерге дейін? Солдан кеткен содан. А не себеппен көшті? Оны енді білмейміз, нақтылы. А негізі мында қазір Монғолиядағы қазақтар? Монғолиядағы қазақтардың ішінде сонда сол бір атасы бар, содан сол Жағалбай деген ұрпақ содан тараған. Негізгі Жағалбайдың түп, біздің түп тараған жеріміз сол Орал, Оралда. Ола біз туысқандарымыз, кіші жүзбіз. Туысқандарымыз сол Оралда. Негізі Монғолияның қазақтары, Баян өлгейдегі қазақтар, олар сол жергілікті қазақтар ма, әлде сол көшіп келгендер ма? Олардың бәрі осы жақтан көшкендер. Осы жақтан Қытайға бар, Қытайдан. Олар енді ағзағы башқаршылық кезінде, қуғын сүргін кезіндегі бай деп бұрын бай деді ғой, енді башқаршылықтан бұрын бай деп, әгі байдың малдарын алып, байдарды қудаланға салған кезде қашқандар. Оған дейін ол жақта қазақтар болмады? Жоқ, ондай қазақ болмаған. Тағы да түн, тағы да шекара, тағы да бірнеше сағат күту, кейін сөмке шабадандарды екі рет тасу. Енді міне біз Монғолиядамыз. Жол 35 сағатты емес, 44 сағат уақыт алды, белден бел қалмады, құйымшақ ауырды, бірақ мен Монғолиядамын. Енді Монғолияны көрейік. Қарикасылы. Қазақсы ба? Қазақ қой, қазақ. Мына жаққа қытайлар көп келе ма? Михалдар келіп тұрады. Келіп тұрады. Мені қытайлық деп ойлап қалдың. Сырдыңызға қарасаңыз ұқсайды. Ұқсамайды. Мен көзіне ашки тақан ұқсайды екен. Ашки тақан. Камерон. Мен Пакистанда жүргенде маған бәрі нихао дейді. Қытай деп ойлап қалады. Солай екен. Мен бұрын жолда жүргенде қытайлар көп көрдім ғой. Жол істеді ғой мынасы. Жол салды. Қытайлар жол салып отыр ма? Жол салып жатыр. Кеше мен дейтін Ресейден келе жатқанда автобуспен бір грейдер болды, шан жол. Және қасында жол салып жатыр. Қытайлар жол салып отыр. Жол салып жатыр. Қытайлар. Тағы не істеп отыр қытайлар? Жол салып қана жүреді осы жақта. Тек жол салып отыр ма? Тек қана жол салады. Басқа затпен айналысып жатқан жоқ па? Айналыспайды. Мына базарда тұрамыз. Аяқ киім сатасыз? Аяқ киім сатамыз. Жалпы қазақтар көп келе ма? Қазақстанның қазақтары? Олар енді соңғы кезде келіп жатыр ғой, бұрын карантинде келмей тұрды ғой. Екі жыл келген жоқ. Екі жыл келген жоқ, енді келіп жатыр, бізден барып жатыр енді. Орта айлығыңыз 420 мың ғой. 420 мың. 500 мың. Бұл 500 мың да шамамен. Шамамен 500 мың төгірік қой. Так, 700 мың теңге да? 700 мың? Е. Сонда ясып. Жетіге бөлігенде. Жетіге өткені ма? Сіз де мұнда кейім сатасыз? Иә, кейім сатасыз. Еска. Қалай? Еска. Еска? Қазақтың аты ма? Қазақ. Еска. Еска. А фамилия? Фамилия Сынапбай. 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 Орысша білесіз ба? Азда ғой, түсінемін ғой. Кішкене. Түсінемін ғой. Мына жақта Монғолия қазақтары дейтін сол Қазақстандағы қазақ әншілерді тыңдайды. Мысалы, мына артында терезеден бір колонка шығып тұр, сол жерде шудың бойында деген өлең ойнап тұр. Сосын жаңа бір ер адам машинада отырып алып, терме тыңдап жатыр. Бір жас жігіт телефонда Ава Адикустың видеосын қарап жатыр. Осылайша мына жақта енді контент жағынан Қазақстанның қазақ тілді контенттерін көп қарайтын екен. Қайрат Нұртас тыңдап жатыр, Әбдіжаппар Әлқожан тыңдап жатады. Наба. Наба? Наба, иә. Наба. Қазақтың аты ма? Қазақсыз ба? Қазақ, қазақ. А. Сүре ғой. Ондай татты. Серік екен.
сирек. Ассалаумалейкум аға. Сіздің есіміңіз кім екен? Марат деген. Марат? А фамилия қалай? Марат. Бүлмұқам Марат. Бүлмұқам. Е. Сіздің фамилияңыз? Шапих. Шапих. Андай Бүлмұқанов Шапихов деген жоқ та? Иә, иә. Таза қазақ. Оло деген жоқ мындай. Иә, иә. Орысша білесіздер ме? Жоқ. Тек сәл монголша сәл араласып кеткен. Қазақстанда орысша араласады ғой сен. Иә, сол сияқты ғой. А, монголша араласып кеткен. Сәл түсініксіз деп. Маған сізге түсініксіз. Жаңа естідім адамдар сөйлеп жатқанда. Қандай қырғызша сөйлеп жатқандай болып көрінеді. Жа-жа-жа дей береді. Е, шыны че дейма. Осы қаланың орталығы, басты алаңы. Бұл жерде Мазимин Әкей атты Моңғолияның қазақ батырының ескерткіші тұр. Қала әкімшілігі. Оқырмандарымның айтуынша, мен жақсы уақыттарда келген екенмін. Мысалы, 5 жыл бұрын Өлге қаласында асфальтталған жол бірнеше көшеде ғана болған. Ал қазір экономика қарқынды өсіп бара жатқандықтан, жолдар да салынды, жалпы адамдардың тұрмыс жағдайы жақсарып бара жатыр. Өлгейге жоғарыдан қарап, қаланы екіге бөлуге болады. Оң жақ жағажай, сол жақ жағажай дегендей. Барлық орталық енді сол жақ жағажайда. Баян Өлгейде тұрғындардың 94% қазақтар болса да, көріп тұрғаныңыздай, көшедегі барлық жазулар, баннерлер, жалпы визуалды ақпарат тек мемлекеттік моңғол тілінде жазылған. Банкта жұмыстаймын бұл жақта, Баян Өлгейде. Моңғолияның ақшасы мен жергілікті ең төмен ақысы 450 мың теңге болады. Шамамен 69-70 мың теңге, да? Теңге, иә, иә, солай. Сіз қалай, орысша білесіз ба? Чуть-чуть знаю. Аты жыныңыз кім? Берік болды. Фамилия қалай? Батыр. Батыр, екі амен, да? Герой деген сөз. Монғол. Андай, батыров емес, е? Жоқ, батыр. Монғол тілін білесіз ба? Иә, иә, жақта. Бәрі монғол тілін біледі, Монғолияда өмір сүріп жатқандықтан. Мектепте қандай тілде оқиды? Мектепте бұл жақта монғол тілінде және де қазақ тілінде екі тілде оқиды. Екі тілде алып, да? Бірінші сыныптан бесінші классқа шейін қазақ тілінде, одан кейін монғол тілінде кіреді. Ағылшын тілі? Ағылшын кіреді. Керемді. Қашан келді? Бұл майдың 13-де. Концертін ойнады да. 13-ші майда айқын келді. Иә, айқын келіп концерт берді да бұл жаққа. Жалпы мына жаққа Қазақстанның әншілері келіп отыра ма? Иә, келіп отырады. Енді кімдер келеді мысалы? Мысалы, бұрын 4-5 жыл бұрын Қайрат Нұртас келген, одан кейін Төреғали Төрәлі келді. Сосын басқа енді осы июньнің 13-де Аука. Ауканы білесіз ба? Білмейді екен. Аука музик деген сол береді, концертін береді. Жаңа мен театрда қасына өтіп баратқанда, андай еліне отырды. Еліне тұрды. 13-ші маусым Аука деп. Туған жер туралы бірдеңе де ма? Иә. Ол осы жақтың әншісі. Осы жақтың әншісі, бірақ Қазақстанда. Қазақстан көшіп кеткен. Жалпы мына жақта қалай, Қазақстанға көп көшіп жатыр ма қазақтар? Бұрын көп көшкен, қазір көшпейді. Қазір көшпейді, иә. Бұл жақтан Нұрсұлтан Назарбаев президент болған кезде, ал жақтан қазақтарға үй берген, квота берген, соған байланысты бұл бай өлкеде қазақтар көп келіп қалғанда. Мына жақта шай өте ерекше дегенді естідім, шайларды. Иә. Тұзбен ішеді деп. Сіздер тұзбен ішесіз ба? Тұзбен ішеміз, тұзбен ішеміз. Қазір мынау шай бізге алып келді, тұзбен ба бұл? Тұз қосылады, иә. Қосылады, шынымен. Иә. Мәссаған. Моңғолия шайын татып көрейік. Енді әсіресе сезіп тұр тұздың дәмі. Қас
Қай жерден дүрсін? Қазақстанда. Қазақстанда да. Ресми ме? А? Қазақстан ресми. Орал қаласы ғой. Ой, бәрдігей! Айтыңыз, айтыңыз. Таксистер ма? Жай такси. Күн көрмесін такси. А жалпы мына жерде такси болып жұмыс істейсіздер. Айына қанша табасыздар? Таксиден ба? Иә. Yeah. Күніне байланысты, күніне мысалы такси жүрсең табасың ба? 20 мың. Күніне қанша мысалы? 20 мың, 30 мың төгір табасың. 20 30 мың ту керек. Е, оны теңгеге шағасыз? Так, қазір айтам. Так, 25 мың ту керек. Иә. Осыны жете ма, неше теңге? Жетіге бөлеміз, 3 мың жарым. Неге? Түк емес қой. Сонда оны шамамен 25-ке көбейтсек, 25... 90 мың теңге шамамен, да? Жоқ. Айына шамамен 500... Айына сонда шығады. Күніне баяғысы 25 теңге түсірмесек. Менің етім Қайсар. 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 А фамилия? Мағжан. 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 Мағжан олы Қайсар. Ақша жағынан айтатын болсақ, мына жақта біздің бір теңгеміз бұл дейтін жергілікті 7 монғолиялық тугрик. Ақшаны банкоматтан шешу өте оңай. Жай ғана барасында кез келген банкоматтан шешесін. Еш комиссия ұстамайды. Мысалы 70 мың тугрик шешу бұл дейтін 10 мың теңге. Дәл-медәл курс бойынша қазір мен сіздерге жергілікті монғолиялық тугриктарды көрсетемін. Бұл міне 1000 тугрик. Мында барлық ақшаларда осылай Тимушин Мырза бейнеленген, бұл дейтін 20 мың тугрик. Мына жерде 20 деп екіні қараңыздар қандай, ал мына жақта екі басқаша. Бұл 500 тугрик. Мінекей ақшалардың барлығы плюс-минус бір-біріне ұқсас. Сим-карта алу мына жақта еш проблема емес. Жай ғана телефон оператордың орталығына барасында паспортты бересің, ала саласың. Немесе мына жақта таныстарыңыз болса, ол өзінің кез келген дүкенге барып сатып алып бере алады өз атына. Интернет өте арзан. Не бары 500 теңгеге 9 гигабайт алуға болады. Бұл дейтін 3000 жарым тугрик. 9 гигабайт бітсе, тағы да 500 теңгеге сол тағы үстіне 9 гигабайт алай бересің. Осылаймен жалғастырай бересің. Сосын мына жақта қонақ үйлер бағасы қымбат. Мысалы, мынау дейтін MGS Tower деген осы Баян өлгедегі ең үлкен ғимарат, 11 қабаттан тұрады. Және мында ең қымбат қонақ үй, ал мен тоқтаған қонақ үй осындай. Бұл менің қонақ үйім, жалпы оны дейтін бағасы 100 мың тугрик. Негізі мен дейтін басқа да қонақ үйлерді барып қарадым. Бұл жақта енді жағдайлары өте шамалы, бірақ бағалары дейтін бәрі бір қымбат. Берік, бұл біз қай жердеміз? Мен жұмыс жердемін, офистемін қазір. Бұл жақта болғанда 1 литр бензиннің бағасы 2700 тугрик болады. Негізі шамамен теңгемен 385 теңге болады. А газ бағасы? Газ бен машиналар жүре ме мына жақта? Газ машиналар бұл жақта аз. Өйткені Япониядан хайбрид машиналар көп келеді. Және Prius маркалы. Өйткені бензин қымбат болғандықтан жаңағы сол Prius маркалы машиндерді көп мінеді бұл жақта. Мысалы қарасаңыз 10 машинаның бір жетеуі Prius маркалы машина. Бензин бағасы қымбат па ол дейтін? 2700 тугрик деген. Иә, қымбаттап кетті. Былтыр 1400 тугрик болатын. Былтыр. О, қашан? Ана жылы ма? Иә, ана жылы. А қазір 2700 тугрик. 2 есе қымбат. 2 есе қымбат. О, себебі неде? Өйткені соғыстың да жаңағы салдары бар. Россиядағы кризис негізі бензиннің жаңағы көбіншесі Россиядан келеді да бензин толығымен. Россиядан сол қымбаттатып жүрткен бензиннің бағасын. Басқа кештің бірінде жергілікті гид мені үйіне ет асып қонаққа шақырған. Мысалы, бізде батыста алдымен ас жеп, кейін бір кідірісі соң шай ішетін болсақ, бұл жақта біріншіден тәтті мен шай ішеді, кейін асқа отырады екен, ал одан соң тағы шай ішеді. Шайға май және қаймақ қосып ішеді, бірақ біз шайға тұз қоспай ішетін отбасымыз дейді. Алайда Баян өлгейдің қазақтардың 90% шайды тұзбен ішеді дейді. Ас осындай болады екен, ет, май және қияр деп ойладым басында, ортасында жатқан майды алдыма турап берген,
сүйтсен бұл май емес қамыры екен. Қамырды рулет етіп орап бумен пісіреді екен. Ал дәмі қандай, өте дәмді. Шынымды айтсам, бұл өмірімдегі ең дәмді қамырлардың бірі болды. Қапқара тұзды тілім еттері де аса дәмді екен. Бұл олардың қысқы соғымнан қалған соңғы еттері екен. Менің атым Ержанат болады. Мен Баян Өлгей аймағы Өлгей қаласында тұрам. Осы жақта туризм компаниясында гид істеймін. Жаңағындай туристерге аудармашы, одан кейін жер көрсетуші деген сияқты. Мына жаққа туристер көп келеді әрине. Пандемиядан бұрын өте көп болатын. Соңғы 2 жылда турист аз. Себебі жаңа өздеріңіз білесіздер, пандемия болды. Туристер көбінесе Израиль, Солтүстік Американың елдері, Канада, Америка Құрама Штаттары, Мексикадан бірлі жарымды адамдар деген сияқты. Одан Оңтүстік Америкадан, Бразилиядан туристер келеді, Европадан Франция, Италия, Швейцария, Ұлыбритания, Германия, сосын Австрия сынды елдерден көбінесе туристер келеді. Израильден көбінесе, Япониядан, сосын кейін Оңтүстік Кореядан. Бірақ араб елдерінен көп турист келмейді. Ал араб елдерінен келетін туристер жаңағы сұңқардың бизнесімен айналысатын адамдар. Сосын кейін көршіміз Ресейден көптеген туристер келеді. Олардың көбі болған кезде жаңағы сауда саттыққа, балық аулағанға көбінесе. Рыбалка дейді ғой, сондайға келеді. Россиян туристер. Жалғыр ғымбайлайды. Мынады ол. Монғолияның нелері да? Жүрек. Қамшы бар ма? Қамшы бар. А оны неден жасайсыздар? Сиырдың. Терісіне. Мәссаған. Сиырдың терісі. Чечил дегенді білесі ба? Ау. Чечил әрімшікті. Соның иісі. Өте қатты чечилдің иісі шығып тұр. Қандай ашы әрімшік болады осы сарамен бірге шетін. Сол сияқты. Ақты мақты. Құрт мұқ бар ғойынды. Қазақты ия. Өзі де чечилға ұқсайтын екен. Көбінен адамдардың тегін сұрап жүрмін. Оф, еф деген жалғауларды қоспайды екен. Өйткені Монғолия қазақтары орыстардың кеңес одағының ықпалына көп түспеген. Мысалы, болашақта бұйырса өз балдарым болғанда оф, еф деген жалғауды қоспай қоямын. Және орыс тілін көбі біле бермейді екен. Бұл да мен үшін өте қызық жайт. Орыстардың ықпалында болмаған қазақтар. Өлгей базары қаласы сияқты өте шағын. Жаңа кіргенімнен ақ аяғына жетіп қалдым. Қазақстандық машиналар базарда көп, көбі шығыс пен солтүстік Қазақстан аймақтарынан екенін байқауға болады. Базарда сол тұрмысқа арналған қарапайым заттардан бөлек қазақи бұйымдар көп сатылады екен. Сені үйдің үнемі көрем. Жақсы, рахмет. Ана шетелдегілердің барлығын көріп тұрамын. Енді Монғолияға келдім. Мына жақта сіз немен айналысасыз? Мен қырда машина ұстаймын. Шопермін, шопер. Такси ма? Жоқ, үлкен машинамен шопермін. Қай жаққа барасыз? Мен Тулба деген жаққа барамын. Бұл Монғолия ма? Монғолиянікі. Жоқ, Тулба дейсіз ба? Иә, Тулба деген жақта аудан бар, сондамын. Мыналар таксистер ма? Таксистер. Олар қайда барады? Осы көш арасында істейді осы. Қала ішінде. Автобус жоқ па не мында? Автобус жүрмейді. Баян Өлгей қалада автобус жүрмейді. Қала арасында автобус жүрмейді. Мәссаған. Тек қана таксимен. Иә, таксимен ғана. Өздерінің жеке көліктерімен жүреді халық. Үй бассаң бір машинада оқсаң болды. Мәссаған. Үй бассаң бір машинада. Мына жақтың адамдары видеоға түскісі келмейтін екен көбі. Жай ғана әдемі заттарын сатып жатады ғой, соны түсіріп жіберсем бола ма сізді емес заттарыңызды? Сонда да келісе қоймайды көбі. Енді бар ғой арасында келісетіндер. Мен Пәкістандағы адамдарға жаман үйреніп қалған екенмін. Пәкістанда рахат, адамдар өздері саған қарайды да шақырады, мені түсір деп. Көзбен көз түсіп қалсам болды, бірден артынан жүгіріп мені түсір деп. Ал мына жақта керісінше камераны қолыңда көрсе саған кішкене андай ала көзбен қарай ма, не түсіріп жүр мына жақта, неге жүр дегендей сондай етіп. Және адамдарды сұрайсың ғой, енді сізді фотоға, видеоға түсіріп жіберсем бола ма деп.
көп сұрақ қояды, не үшін, неге, ақырында соның барлығын айтып боласын, YouTube-қа осы баян өлге туралы, адамдары туралы десең, артында жоқ-жоқ керек емес, қой, я, звезда болып кетеміз деп, сой, не деп, келесе қоймайды көбі, өкінішке орай. Мысалы, сен Prius бар ғой, да? Я. Ол сатсаң нешеге сатар едің? Мысалы, Prius 20 маркалы машинаны бұрын арзан болатын да, осыдан бір 2 жыл бұрын 7 сай 7 миллион төгірікке алатынсыз. Ал қазіргі жағдайда бір Prius 20 маркалы машинаны 10 миллион төгірікке аласыз. Ал неге қымбаттап кетті ол? Өйткені бұл коронавирустен кейінгі кризистан. Бұл жақта негізі көмір шығады, көп көмір шығады. Және Қазақстан басқа елдерге салыстырғанда арзан көмірлер және экспорттайды Қытайға көмінші. Және бір тонна көмірдің бағасы 110 мың төгірік қыста, ал енді теңгемен шамамен 15 мың теңгедей. Бір тонна көмір 15 мың теңге. Мәссаған. 1991 жылы Монголия демократиялық жүйеге көшті. 89 жылы жаңағы алғаш рет жастар демократиялық қозғалысын етіп құрып, солай 91 жылы солай Монголия демократиялық. Сол жердегі жаңағы Ердінтте жұмыстайтын, Улан-Баторда жұмыстайтын көптеген орыс инженер, жаңағы ағартушы адамдарды Монголдан шығарды. Себебі жаңағы бір ұлтты, бір тілді мемлекет болу үшін орыстардың керегі жоқ деп шешті. Одан ата заңдарына өзгеріс енгізді мысалы. Жалғыз тілді мысалы монғол тілді ғана ел боламыз. Демократиялық жүйеге қарай қадам басып жаңағы Американың жолына түсеміз деген өздерінде арман болды жастардың. Көрермендерім, байқаған боларсыздар, осы жолы мен дейтін саяхатқа көп ұзақтырмай бірден шығып кеттім. Кідірісіне бары бір ай уақыт алды. Пакистаннан келдім де бір ай демалдым да бірден жаңа саяхатқа аттанып кеттім. Бұған қандай себеп деп ойлайсыздар? Дұрыс, сіздердің Каспи қолдау арқасында мен дейтін жаңа саяхатқа бірден шығып кеттім. Ал әдетте негізі мен дейтін екі саяхат арасындағы кідіріс 3-4 ай тіпті кейбір уақыттарда жарты жылға дейін созылып кетеді. Неге десеңіз енді әрине саяхат ақша талап етеді. Мен дейтін сол бірнеше ай жұмыс істеп, ақша жинап жаңа саяхатқа шығып жүредім. Енді осы жолы сіз дейтін Пакистанда саяхатқа ақша аудару арқылы маған қолдау көрсеттіңіздер. Ендеше міне жаңа саяхатқа мен бірден аттандым. Егер сіз саяхаттарым жиі болсын деп және сапалы болсын деп қаласаңыз, онда міне Каспи Голд реквизитім. Осы жерге кім қанша аудара алады, кім қанша аударғысы келеді, аударай беріңіздер. Тіпті 100 теңгенің өзі де үлкен көмек болады. Реквизитті тіпті видеоның астында да қалдырып кетемін және бірінші комментарияда да қалдырып кетемін. Каспи қолдау арқылы саяхаттар жиі және сапалы бола түседі. Негізі Монголияда көбінше Facebook керектенеді, Instagram болғанда соңғы жылдар ғана керектеніп бастады. Көбінше адамдар Facebook керектенеді, WhatsApp-қа мүлдем кірмейді деуге де болады. WhatsApp-пен қолданбайды? Иә, қолданбайды WhatsApp. Қандай мессенджер? Telegram керектене ма мына жақта? Telegram-ды да керектенбейді. Қалай сөйлеседі? Facebook арқылы да? Facebook арқылы сөйлеседі, иә. Бірақ соңғы жылдары сол керектеніп бастап жатыр да. YouTube қарайды. Иә, қарайды. YouTube, TikTok. TikTok қалай? TikTok. Жастар TikTok қарайды, иә. Монғол халқалар қазақтар мен орыстардан жерлеу рәсімін үйренді жаңағы. Бұрын 100 жыл бұрын монғолдар болған кезде өлген адамның мәйітін бір жерге апарып тастайды да, қашып кететін. Содан кейін 3 күннен кейін барып жаңағы оны құстар жеді ма, жемеді ма деп қарайтын. Бұл негізі салт жаңағы буддизм деген дінді білесіздер, содан монғолдардың салтына енген. Буддизмде жаңағы құстар жесе ол адамның кінәсі жеңілдейді деп есептеген. Соған монғолдар сенген болатын. Кейіннен қазақтар мен орыстар мен араласқаннан кейін монғолдар жаңағындай жерлеуді үйрене бастады. Қазір ондай бере салып қашып кетеді деген не жоқ. Ол Тибетте, Гималайда сондай салт әлі күнге дейін бар. Сол дәстүр жаңағы діни немене мен әдет ғұрыппен кірілген салт. Ал қазір болған кезде монғолдар жерлегенде табытқа салып жерлейді. Қазақтар ақкебінге орайды, монғолдар болған кезде жаңағындай ағаш табыты жасап алып соған жерлеп, үстіне нетіп, гүл қойып, орыстар сияқты жерлейді.
көрермендерім, соңғы кезде осы қазақстандық әлеуметтік желіде зират, мәйіт, бейіт қандай болу керек туралы пікір таласы өте көп. Суретпен болу керек, суретсіз, таспен қалану керек, таспен қаланбау керек. Тағы да тағы сондай өте көп пікірлер. Мысалы, бұл дейтін араб әмірліктің президентінің мәйіті міне мысалы осындай. Енді айтып жатыр бәрі міне осындай болу керек, байлықты алып кете алмайды бәрі бір дегендей. Сондай өте көп пікір талас болуда. Ендеше мен қазір мында Баян өлгейдегі қазақтардың зиратына келдім, сіздерге көрсетіп жіберейін деп. Жеке өзім бұл пікірталасқа еш қатыспаймын, ондай қандай болу керек туралы ондай хабарым жоқ, бірақ енді сәті түсіп тұрғасын сіздерге көрсетіп жіберейін деп, мына жақтың қазақтардың зираты қандай болатыны туралы. Мысалы, мен дейтін Пәкістандағы Пешавар қалада жүргенде зираттарға тап болдым, соларды сізге көрсеттім. Пуштундардың, мұсылман пуштундардың зираты қандай болатынын. Ендеше қазір мен сіздерге Баян өлгейдегі қазақтардың зираты қандай болатынын көрсетудемін. Зират қаланың шетінде таулардың арасында орналасқан. Байқағандарыңыздай, бұл жақта зираттар үлкен қоршау алаңында екен. Әрбір әулет өздеріне қоршау жасап алып бөлінеді екен. Қайтқандардың фотолары қойылмайды, тек ақпарат қана. Және бейіттер әртүрлі: темір қоршау, мәрмәр қоршау, қызыл кірпіш, ақ кірпіш, еш кірпішсіз жай төмпе болып тұрғандары да бар. Және көзге айқын түсіп тұрған осындай ақ бейіттер. Жаңа мен төменде осы офисқа кіріп жатқанда байқадым, канон деп тұр. Бұл сонда қағаз бастыратын жер ма, канон? Иә. Мысал жаңа серекопия деген сөз ғой Қазақстанда. Бұл жақта болғанда канон деп айтылады да. Мысалы, бір нәрсені барып шығарып беріп қалыңыз десе, біз канонтып беріп қаласыз ба деп айтамын. Канонтып беріңізші. Бізде ксерокопия, ксерокс дейді. Ксерокс, ксерокопия, мына жақта канон да. Иә. Екі компанияның аттары ғой. Кенон мен ксерокс деген. Моңғолияның қазақтары жаңағы қараша желтоқсан айларында соғымды бастап кетеді. Әрбір үйде мысалы кейбір үйлерде 10 қой, бір ірі қара сояды. Жаңағы жылқы, не сиыр, не түйе деген сияқты нәрсе. Бұл соғым арқылы қыстайғы нені азық түлікті қамтамасыз етіп алады адамдар. Бұл қазақтан ежелгі келе жатқан дәстүр деп айтсақ болады соғымды. Ал жағдай жоқ үйлер болған кезде жаңағы 1-2-3 қой, бір ірі қара, кейбіреуін бір ірі қарадан да соймайды. Ал жағдайы бар үйлер 20 қой, 30 қой, ал малы тіпті көп адамдар одан да көп сояды. Мына жақта ауа райы өте салқын. Жаздың басы, маусым айының басы болса да, былай ресми түрде жазғы, бірақ соның өзінде де өте қатты жел, ауа райы суық. Соның өзінде мына жерде ер адам суға түсіп жүр. Су енді әрине салқын. Есім Оңғар Еркінбек. Жаңа суға түспедіңіз ғой? Ә. Салқын емес па? Суды осы жерде дәл тұрдым. Осында ең жақсы. Керемет болып тұр ма? Керемет, иә. Мынау үлкен өзен ғой. Иә. Бұл жаңағы жазда да етер үшкенде баяғы осы болып тұрады. Өлтті жақсы. Иә. Ал алғаш бір түскенде сот дегізіп атыпыз. Қазір? Қазір мұна 25 түсін. Мұна дере үрініп кетеді екен. Тонып жатқан жоқсы ба? Үрініп кетті жатыр. Мен осындай күйіммен тонып тұрмын. Е. Тіпті тамағым ұстап қалды, ауырып тұр. Мен алғашқысы организм. Үйренеді осыған. Иә. Үйрене көр, оны бір сезіне кетеді. Ал сенде мына басым контактер өсімайтын істеу сезіні. Баян өлгейдің мұражайына барғаным бар. Мұражай үш қабаттан тұрады. Бірінші қабат осы аймақта мекендейтін жануарларға арналған. Түрлі аңдар, құстар, жырқыштар. Кейін екінші және үшінші қабатқа көтерілгенде қызықтың барлығы басталады. Бұл қабаттарда қазақтар мен моңғолдардың тарихы. Мысалы, моңғолдар буддизм дінін ұстанатынын білеміз. Ендеше, бұл буддизм дінінде қолданылатын құралдар. Ал бұл қазақтар ұстанатын ислам дінінің бұйымдары.
міне 1960 жылдары жазылған Құран кітаптары. Бұл енді тарихи хат. Қазақтар 1911 жылы қазақтарды Моңғолия жеріне қабылдау туралы моңғолдарға жазған өтініш хаты. Иә, моңғолдар мәтінді осылай жоғарыдан төменге жазатын. Бұл жаңағы орталықта алаң кезінде осындай болған. Көріп тұрғанымыздай, кеңес одағының ықпалы тиіп тұр, әскерлер де жүр. Баян өлгейде пионерлік лагерде болған. Аймаққа Брежнев келген, Абдығажы атты моңғолиялық палуанның жеке заттары. Бұрынғы камералар осындай болатын, КСРО-да жасалған дейді. Ал қазіргі камерамен салыстырғанда осылай болады. 15-18 ғасырлардағы сарбаздар үстіне қорғаныс киімі ретінде пайдаланған сауыт, кіреуке, берен, қылыштың соққысы, садақтың оғы өтпейтін бір-біріне кигізілген шынжыр тәрізді жамылғы. 20-ші ғасырдың қылышы болса міне. Ал бұны су ішетін бөтелке деп ойлап қалуға болады. Бірақ бұл 13-ші ғасырда шабуылда қолданылған балға тәрізді ауыр қару. 13-ші ғасыр бұл Шыңғыс хан дәуірі екенін ескеріңіз. Қола дәуірі кезі біздің заманымызға дейін 3500 жыл бұрын қолданылған құрал саймандар. Баян өлгейде 1960 жылдары табылды. Моңғолдар негізі түркі халықтарының бір бұтағы болып саналады. Моңғолдардың өздерінің ойы бойынша бұл түркі емес, жеке моңғол деген этникалық топ деп есептейді өздерін. Кезінде Ресей мен Қытайдың тарихшылары жаңағы түріктерге қарсы нету үшін моңғолдарды сол түріктерден бөліп тастаған. Түр әлпеті де, тілі де көбінесе түріктерге ұқсайды. 15-18 ғасырларда сарбаздар өз жылқыларын осындай қорғаныс темір жамылғымен жапқан. Ер тоқымның бөлшектері. Және аяқ басатыны үзеңгі деп аталатын зат. 17-20 ғасырлар аралығында Моңғолия жерінде қолданылған қару жарақтар. 1992 жылы қабылданған Моңғолияның негізгі заңы, демек конституциясы. Келісім шарттарда қойылатын мүр, қамшы, өтік, қаламға арналған сия. Моңғолия кеңес одағының ықпалында болғандағы тулар. Ескі қазақи тақия, қазақтардың ер адамдарға арналған рәсім сәндік киімі. Ал бұл әйелдерге арналғаны. Қазақтардың қысқы киімі болса осындай. Аңшылардың садағы. Икеяның минимализм стилді үстелі емес, қазақтардың әдемілеп боялған үстелі. Қазаны және ыдыстары, шәйнек, шелек, ожаулар, табақ. Мына жақта дейтін осындай кашмир деп аталатын киімдер көп. Яғни бір ерекше жануардың жүнінен тігілген киімдер. Қазір осының бәрін көрейік, бағаларын көрейік, қаншадан екені. Мысалы осылар қай жануардың жүнінен тігілген? Жануардың? Бұл түбіт қой. Қандай жануардың бізді? А түйе ма мысалы? Түйе дегенде, ол түйе жүн дегендер, мысалы, мынадыр болсын. Мынау түйе келес, мынау як мысалы. Қазір түйе жүн жоқ осы жерде. Мынау як. Як? Як. Мына бізде көр деп айтылады. Як деген не ол? Сарлық. Білмейсіз бе, сіздерде як деп айтады, ал бізде сарлық деп айтады. Сиыр болады ғой, анау сиыр. Сиыр. Сиырдың мынандай дал. Тағы қандай як сосын? Як бар, түйе жүн бар бізде, көр бар, одан қойдың жүнінен жасалғандар бар, ол болады. Бұл қойдың жүнінен жасалғандар, мынадыр мысалы. Осы қойдың жүні. Не, қойдың жүні болады. Бұлар болғанда көп қышытпайды адам демесін. Өйткені көбінде жіп кіріскен болады. Мынау жилет. Ше мынандай түйе жүн деген сөз. Мынандай сарылардың барлығы сол түйе жүн деп аталады. Түйе жүн мысалы қапталған жилеттердің сол. Мынау 75 мың болады мысалы. 75 мың бұл 10 мың теңгеден асады. А осы замшпада бұл неден жасалады? Жет материал ғой, самша деп айтып жүрмейді сіздер ғой. Іші түйе жүннан.
Мәсе, айтемін. Шет жүрін. Осы жерлес қанша тұрады? Но 55 мін. Осылар қаншадан? Мұналар мысалы 85 мін болды. 12 мың теңге шамамен. Мынау әйел адамдар кетін ғой, иә? Әйел адамдар. Бүкін ақпалардың кіті бар, ана жерде жас қыздардікі де кетіндерді бар. Ал бас киімдер мына жақта 35, 40, 50, 60 мың тұрады. Бұл дейтін 10 мыңға да жетпей қалады. Шамамен 5-6 мың теңге, 7-8 мың теңге. Мына түйе жүнінен жасалған кілемдер осындай. Кашемір немесе түбіт жүн. Шетелдіктер арасында үлкен сұранысқа ие. Моңғолияға көп турист келеді, және түбіт жүннен киім немесе түбіт жүннің өзін сатып алып кетіп жатады. Тоқу саласының мән-жайын түсінетін мамандар арасында түбіт жүн бағалы материал. Осылайша, Моңғолия түбіт жүнді шетелге экспорттаумен айналысуда. Қазақ көшпенділердің жылқылары шамамен осындай болған. Ер тоқым, жаймалар. Моңғолия даласында жайлаудағы қазақтар деген сурет. Моңғолдар мен қазақтардың ойыншықтары. Көшпенділер тіпті сол кездері карта ойнап жүретін. Қазақтардың домбырасы. Ат қобыз, ал бұл қалмақтардың домбырасы. Жетіген атты қазақтардың музыкалық инструменті. Қарапайым қобыз. Қазақтарымыз сондай музыкалық және шебер екен біз. Музыкалық аспаптар түрлері әбден көп екен. Бұл көшпенді халықтың киіз үйінде тұратын зат. Керует, сандық және үстел рөлін бірге атқарады. Мұражай ортасында тұрған қазақтың киіз үйі. Патшалық Ресейдің валютасы. Мәнеттер, назар аударыңыз, 10 копеек деп жазылған. Ал бұл қағаз ақшасы болса осындай. Қазақтардың күміс білезіктері, белбеулері, қалмақтардың әйел адамға арналған ұлттық киімі, моңғолдардың ұранхай тайпасының киімдері, тува халқының ұлттық киімдері, қазақтардың әр түрлі тақиялары. Мұражайдағы экскурсиямыз балбал тастармен аяқталады. 570 жылдары түркі халқы осылай тастарды ойып суреттеген. Моңғолия қазақтары талантты тұлғаларға толы екен. Шеберлік танытып, Қазақстан және шетелді бағындырған тұлғалармен Баян-Өлгей мақтана алады. Ендеше Баян-Өлгейден, жалпы Моңғолиядан шыққан танымалдылыққа ие болған адамдар бұлар: Сырымбек Тау, Думан Ерқанат, Айшолпан Нұрғайып, Аука Мюзик, Ерболат Беделхан, Раиса Кадер, Дәулеткерей Кәпұлы, Калик Құмақайұлы, Галбадрахын Отон Цецек, Зардыхан Қинаятұлы, Қуандық Шамахайұлы, Қаржаубай Сартқожаұлы. Және тағы да басқа танымал адамдар өте көп екен. Байқағандарыңыздай, біреуінде де оф еф жалғауы жоқ екен. Кештің бірінде жергілікті жігіттермен жиналып, қымыз ішкен біз. Араларында ақын жігіт табылды. Мұқият тыңдаңыздар. Қандай күн туса,
бастай ұшып жесейші. Үлгейден көшіп жатсаң да, өмірден көшіп кетпеші. Үлгейден көшіп жатсаң да, сонда да жылап қаламай. Сырлас күндер сыңсыйды алыстайды. Біз бұда да нағатым бұлақтардай. Әлі де қандай күн туса, қостай ұшып жетсейші. Үлгейден көшіп жатсаң да, өмірден көшіп кетпеші. Үлгейден көшіп жатсаң да, көрермендерім, оқырмандарым, тіркелушілерім. Бұл Моңғолия мемлекеті, Баян Өлгей аймағы. Моңғолия үлкен, видеоға түсірер контент жетеді. Сондықтан арнама тіркелмегендеріңіз болса, қош келдіңіздер. Қазақстандықтар видеоны WhatsApp топтарға, ал моңғолиялықтар Facebook чаттарға жіберсеңіздер, видеоның таралуына үлкен үлес қосар едіңіз. Қарағандарыңызға көп рахмет, келесі видеода көріскенше. Айтпақшы, Каспи қолдау туралы ұмытпадыңыздар деп үміттенемін.